Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Жетісу арнасы «Экорейд» деген бағдарлама. Сіздер жаңа ана көше жақта тазалап жүрсіңдер ғой? Мына жаққа қанша рет түсесіздер, шындарыңызды айтыңыздаршы, осы жерге тазалауға. Осы қаншасыншы рет келіп тұрсыздар? Осы биылғы жылы. Сіздер көп келесіздер ме бұл жаққа? Әлде мынау бірінші рет келіп тұрсыздар ма? Жоқ, жоқ, бірінші рет емес. Енді өтірік айтпасам, 2 рет 3 рет келдік, енді ол бұрынырақ күзде, иә, көктем басталғалы, иә. Бұл жерде былай ғой, біз бұл жерге охран қояды, бұл жерге охран қояды да, біз тазалап кетеміз, артымыздан кеп төгеді. Әзір тазалап кетсек, әзір кеп төгеді. Көлікпен кеп төгеді? Ана ертең 8-ден 5-ке дейін мына жерде охран отырады. Оны өтірік айтпаймын, мен өзім шынымен сөйлеймін. Біз кетеміз, одан кейін жүгіріп келіп төгеді мусорды. Ана жерде аңдып тұрады, төгеді. Учаскелік инспекторге хабарласып көрмедіңіздер ме? Хабарласып көргенде ол не ғой? Ұстап өздеріне жинатып қою керек еді ғой. Ондай көп жасадым мен. Суретке түсіріп жібердік, суретке түсіріп жібереміз, айтамыз, міне мынандай деп. Бірақ бәрібір төгеді. Бұл жер ғана емес қой, барлық Одан айтамыз. Қазір тазаласақ, келеді ғой, сол жаққа төкпейді. Оған көнбейді. Иә, төгіп кетеді. Төгіп кетеді. Ондай келмеді деген сөз жоқ, келеміз, тазалаймыз. Жүгіріп барып, мына жақта жүгіріп барып, мына Әкімге айтып, учаскелік инспекторге хабарлап. Енді оны әкімге әкімнің артынан тазалау міндетті емессіздер ғой. Не, әкімге ол кешкене айта бермейміз ғой, біз бәрін тазалап реттеп жүреміз ғой кешкеден. Ол кешкене айта берген не емес қой. Жоқ, тастаған адамның өзіне тазалату керек те бұны. Ой. Білмеймін. Мына жерде охрана бола ма негізі? Там күзетіп отыра ма бұл жерде? Мына жерде ме? Иә, осы жерде. Енді бәрі түнде төгеді ғой қойған. Күндіз отырады, бопта 5-ке дейін отырсын жайып. 8-ден 5-ке дейін ғой жұмыстары бұл кісілердің. Ал ол охрана қазір қай жерде? Енді күндіз ғой. Жоқ. Сағат 4. Жоқ, қазір қойып жатқан жоқпыз. Жолдың бойында ғой бәрі. Адамдардың бәрі. Жетіп атса, атылып атса қоямыз. Былай салғандарды учаскелік инспектормен штрафовать етіп көрдіңіздер ме? Ескерту бердік, штраф та салдық, басқа ауылдардан да салдық. Инспектордан. Учаскелік өздері салады, ана 505-тің бірімен салады ғой өзі. Иә. Өйткені енді әрдайым келгенде мына кісілер енді тазалап кете берген, біреудің артынан жинаған оларға да оңай емес қой. Әрине. Шашып кетеді.